Келер аптада Алматыда аяз сөзет. Синоптиктер ақпан айына қандай болжам жасап отыр. Ал алдағы демалыс күндері мегаполис тұрғындары мен қонақтарын қандай күн райы күтіп тұр. Бұл жөнде Қазгидромет Алматы қаласы филиалының инженер-синоптика Дәулет Кесебаев тікелей эфирде жауап беруге дайын. Қайырлы кеш, Дәулет. Осы аптада қаламызда жаңбыр жауды. Жалпы қыстың күні күн райының бұлай құбылуы қалыпты жағдай ма? Кешарық, осы бейсенбі күні Алматы қаласында жаңбыр жауды. Бұл біздің қаламыз үшін қалыпты жағдай. Осы жылы қаңтар айында бұл үшінші рет жауған жаңбыр. Ал ақпан айына қандай болжам жасап отырсыздар? Былтырғыдай аязды күндер бола ма? Ақпан айында қазіргі кез қарағанда ауа температурасы біраз төмендейді, күн суық болады. Орташа есеппен ауа температурасы түнде 15-19 градус аяз, күндіз 5-10 градус суық болады. Ал айдың соңында ауа температурасы біраз көтеріліп, күн жылынады. Алдағы демалыс күндері және келер аптада алматылықтарды қандай күн райы күтіп тұр? Соған тоқталып өтсеңіз. Осы демалыс күндері Алматы қаласында ауа райы жақсы болады, жауын шашынсыз. Ауа температурасы түнде 5-10 градус аяз, күндіз 3-5 градус суық болады. Таулы аймақтарда да дәл солай, жауын шашынсыз. Ауа температурасы қалаға қарағанда 5-10 градусқа төмен болады. Таулы аймақтарда кей жерлерде тұман көктайғақ болуы ықтимал. Келесі аптада көбінесе жауын шашынсыз, бірақ 5-6 ақпан күндері Алматы қаласында жауын шашын болуы мүмкін, тұман көктайғақ болуы мүмкін. Ауа температурасы 5-10 градустан 15-20 градусқа дейін төмендейді түнде, ал күндіз 3-8 градус аяз болады. Дәулет, жауабыңызға рахмет. Тікелей эфирде толық ақпаратты берген бізге инженер-синоптик Дәулет Кесебаев болатын.